Мамандар әуежай мен темір жолдың орнын ауыстырмақ, себебі олардың қазіргі орналасқан орны қауіпсіздік талаптарына және өзге де шарттарға сай емес. Бұл 2050 жылға дейін кезең-кезеңмен атқарылатын жұмыс. Қаланың бас жоспары бүгін қоғамдық кеңесте талқыға түсті. Темір жолды қаланың сыртына шығару жоспарда, себебі қазір темір жол Алматы мен Астана аудандарының арасын бөліп тұр. Қаланың қақ ортасында тұрғандықтан вокзалдың шуы, темір жолдың тіршілігі тұрғындардың тыныштығын бұзат, әуежайдың да орны ауыспақ. Әуежайдың айналасындағы 3 шақырым қауіпсіздік аймағы болып саналады. Ол жерге ештеңе салуға болмайды. Алматы қаласында құлаған ұшақтың зардабы бәрімізге сабақ болуы тиіс. Ол оқиға әуежайдың айналасына ештеңе салуға болмайтынын тағы бір дәлелдеді. Қазіргі әуежай талаптарға сай деп айта алмаймыз, себебі ұшақтар Батыс Екі ауданының үстімен ұшуға мәжбүр. Біздің алдымызда 2016 жылы мақұлданған қаланың бас жоспары 2030 жылға дейін құрылған еді. Оны ауқымды жоспар дей алмаймыз, себебі қалада атқарылатын істер бірнеше жыл бұрын белгілі болды. Біздің жоспар 2050 жылға дейін кезең-кезеңімен жүзеге асады. Қалада су тапшы. Қоғамдық кеңес мүшелері жоспар құрарда осыны ескеру керегін атап өтті. Лиманы жерді паркке берсек, ол судың астынан шығып атқан, жердің астынан шығып атқан естественный су, неге біз соны ағаш егуге пайдаланбаймыз? Сосын жердің астынан шыққан суды, бізде онсыз да судың тапшылығы бар. Неге біз ағаш егіп, ана Мұстафа Шоқайды неге жердің астына жібереміз? Ол арық қылып, сорадан жердің бетіндегі ағаштарды суландыруға неге пайдаланбаймыз? Ол су өткізгіш арықтардың басым бөлігі ашық болып табылады. Және ол арықтардың жұмыс жасайтын кезеңі азғантай. Ол көктемге келгенде наурыз айының аяғы мен сәуір айының басында 10-20 күн деңгейінде ғана су өткізеді. Қалған уақытта бүгінгі күні қарайтын болсақ, ол арықтарда құрғақ ешқандай су жоқ. Сол себепті біз ойлаймыз, жалпы әрине қарастыру керек бұл сұрақты, қосымша пысықтауды қажет етеді. Алайда айтқым келгені, ол арықтағы су тек қана уақытша өтуге арналған, тұрақты түрде ол жерде ылғал болмаса су көлемі өтпейді. Сол себепті мәселе орынды өте, және қосымша талқылауды қажет ететін болады. Қаланың жаңа жоспарында бір және екі қабатты үйлерге көп орын жоқ, бірақ саны аз жер үйлер мен коттедждердің қауіпсіздігі жоғары деңгейде болмақ. Су тасқыны мәселесі ескерілген. Жер үйлер мен коттедждерді қаланың мына аумағында орналастырған жөн деп шештік. Иә, қалада көп қабатты үйлер көбейді, ал жер үйлер тұрған аумақтардың көлемі кіші болуы төтенше жағдай кезінде шұғыл қимылдап қауіптің алдын алуға көмектеседі. Біз жоспарды ережелер бұзылмайтындай етіп құрдық. Сонымен қатар жаңа жоспарда жағармай жеткізу үшін әуежайға шойын жол салу қаралған. Нұрбол Жауынбаев, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.